2-ші нөмірде қорғаушы Тимур Рудасельский бар. 14-ші нөмірде Сезар Ампоста Арсо. Бұрышта Мадовы қазір. Жоқ. Қазір. Төреші пенальти белгілеп отқан секті. Қорғаушының қолына тиіп кетті. Бұл сәтте допқа бүгіт боламын дегенше, меніңше қазір қайталау сәті болса көре жатармыз. Алайда Исаевелдің міне Жерар Гоуға шығарған пасына бұл жерде қорғаушылар қолын қойып тоқтатқан екен. Көрейік. Юриннің қолына тиіп кеткен екен. Исаел міне төрешіге көрсетті. Міне жымын қаққан Исламхан қазір өзінің қай бұрышқа тебетінін анықтап қойған секілді. Басы бүгінгі қақпашы Саша Стаменковичтің біз өткен турда Рохерханиястың добын қайтарған білеміз. Айып 11 метрлік айып добын қазір Исламхан айласына сырала ма екен бұл қақпашыдан. Саша Стаменкович, Бауыржан Исламхан. Сонымен қақпашы тағы бір мәрте қақпасын 11 метрлік қайтарды. Алайда бірінші боп Исламхан жетті. Гол, гол, гол. Және Бауыржан Исламханның бұл біріншіліктегі 16-шы добы. Және Бауыржан Исламханның орындаған пенальтиі Паненко стилінде орын алды. Паненко, Зденек, білесіздер, польшалық, чехословакиялық ойыншы болу керек, қателеспесем. Мінекей осылай орындаушы еді, бірақ Стаменкович тосып алды. Ал қаңғалақтап келген допты қайтадан Бауыржан қақпаға шегедей қадады. Енді бұл жерде тағы бір гол есімізге түседі. 2006 жылғы әлем чемпионаты.